Қалалық турнирдің бас жүлдесіне 18 бен 35 жас аралығындағы жұмысшы жастар күресті. Барлығы 13 команда қатысып, ұйым атынан өнер көрсетті. Основной задумкой было это провести турнирдің негізгі идеясы. Кәсіпқой емес, спорттық жетістіктері жоқ, ұлттық құрамада болмаған адамдар арасында өткізу болды. Біз бұл турнирді алда облыстық деңгейде өткізуді жоспарлап отырмыз. Яғни бұл қала базасында өтіп жатыр. Келесі жыл аудандарды тарту ойымызда. Турнир Қазақстан Республикасы волейбол федерациясының ережелері бойынша 3 партиядан өткізілді. Ойыншылардың өздері жарыс деңгейін жоғары бағалады. Спонсорлардың көмегі арқылы бұл бәрі жақсы, өйткені сол арқылы біздің жастар бір-бірімен танысып, осындай жаңағы алаңда доп ойнап, бір-бірімен жаңағы сондай мүмкіндік туғызып отқанына рахмет. Турнир қорытындысы бойынша бірінші орынмен 50 мың теңгенің сертификатына полиция департаментінің командасы ие болды. Екінші орынмен 30 мың теңгені ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің командасы. Үшінші орынды нөмірі 18-ші мектеп лицейінің командасы жеңіп алды. Олардың әрқайсысына 10 мың теңгенің сертификаты табысталды. Айсәуле Сейзбек, Зарина Бекқалиева, Иван Наднарок, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.